Коронавирустық дағдар жағдайында қазақстандықтардың несие төлеу қабілеті төмендеп барады. Бұл туралы бүгін экономистердің аталған жобаны онлайн талқылау барысында айтылды. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сенсек, осы жылдың 3-90-да халықтың жалақы индексі 95,5% құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,3% төмен. Ал тұтынушылық несиелердің көлемі керісінше 7,8% өсті. Вот что касается кредитной амнистии, с моей... Егер амнистия екінші рет қайталанатын болса, екінші жақты да ойлау керек. Яғни, халық қайта несие алмас үшін жалақы индексін, отбасылық кірістерді ең төменгі өмір сүру мөлшерін екі есеге жоғарылату қажет. Биылғы жылы 4,12 миллиард теңге тұтынушылық несие берілді. Ол барлық кредиттің 30% құрайды. Естеріңізде болса, өткен жылы ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен 300 мың теңгеге дейінгі тұтынушылық несиелер кешірілген. Бір реттік науқан аясында 578 мың азаматтың жалпы сомасы 120 миллиард теңгені қарызы жабылды. Сонымен қатар 1,2 миллион азаматтың барлық кепілсіз тұтынушылық несиелер үшін 33,6 миллиард теңгеге айыппұлдар алынып тасталды.